Қайырлы күн, қымбатты менің көрермендерім, сіздермен Сарыағаш тәттілері. Біз сіздермен бүгінгі бағдарламада осындай өте әдемі қиярдан салат жасайтын боламыз. Бұл салатты осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, өте дәмді, керемет болары сөзсіз. Және де осындай кереметті салатымызды жасай отырып, біз бүгінгі әдеттегідей қиссамызды баяндаймыз. Бүгінгі қиссамыздың тақырыбы Әбіл мен Қабыл оқиғасы. Ұлық Алла Адам атаға әмір беріп, «Мен үшін Меккеге барып үй тұрғыз», деді. «Ол жерді қайдан табамын?» деді адам. «Мына құстың соңынан еріп отыр, ол саған жол көрсетеді», деп көк қарғаны жіберді. Көк қарға ұшып отырып, Адам атаны Мекке жеріне алып келді. Осы сапарда Адам ата Хауанамен қайта табысты. Екеуі шаттанып Мұхаммед пайғамбарға қисапсыз салауат айтты. Көкқарға Адам атаға жол көрсеткен үшін кейінгі ұрпағына оны өлтірмеңдер деп өсиет қалдырды. Адам ата Меккеге барып Алланың үйін тұрғызды. Одан соң Хауананы ертіп Үндістан жеріне келді. Үндістан ежелден тіршілікке жайлы мекен еді. Алла тағала екеуіне риза болып көктен 7 саулық бір қошқар түсірді. Адам ата қой бағып мал басын көбейтті. Қой сол кезден бастап берекелі жануарға айналыпты. Хауана жүнін үйіріп, киім тікті. Бір күні Хауана бір ұл, бір қыз босанды. Ол кезде Адам ата аңшылықта жүрген еді. Алла Адам атаға аян беріп, «Ұлыңа менің бір есімімді қосып, азан шақырып, ат қой», деді. Адам ата қуанышты хабар естіп, үйіне жеткенше Әбіліс оның алдын орап кетті. Әбіліс періште кейпінде келіп Хауанаға, «Ұлыңа Қабыл Харис деп ат қой», деді. Харис Әбілістің бір есімі еді. Хауана байқамай баласына сол атты қойды. Адам ата бұл жайтты естіген соң бір сұмдықтың болатынын сезіп қатты алаңдады. Хауана екінші рет құрсақ көтеріп дүниеге егіз бала келді. Адам ата ұлына Әбіл Мұғиз, қызына Ләбуда деген есім берді. Балалары кәмелеттік жасқа келгенде Әбілді Қабылдың сыңары Ахлимаға, ал Қабылды Ләбудаға айттырды. Ахлима Ләбудаға қарағанда сұлу еді. Қабыл Ахлимаға үйленгісі келді. Бірде Адам ата қажылыққа кеткенде Қабыл інісіне, «Әкеміз дұрыс айттырмады, бізді Құдай айттырсын. Кел, екеуміз Аллаға құрбан шалайық. Құрбандықтың қайсысы Қабыл болса, сол Ахлимаға үйленеді», деді. Қабыл егін егіп, Әбіл қой бағатын. Қабыл жарамсыз, нашар, бір десте бидай әкеліп, тастың үстіне қойды. Әбіл отарындағы ең семіз қойын Құдай жолына арнады. Бір кезде найзағай ойнап, семіз қойға жай түсті. Ал бидай отқа өртенбеді. Ол кезде Құдай құрбанды Қабыл алған от арқылы білдіретін. Сонда Әбіліс Қабылдың жанына келіп, «Әй Қабыл, сен арақ ішпейсің, путқа табынбайсың, Аллаға құлшылық етесің. Бірақ Алла құрбандығыңды бәрібір қабыл қылмады. Өйтіп әуре болғанша арақ ішіп құлшылыққа кеткен уақытыңды қызыққа арна», деді. Қабылға Әбілістің ақылы нанымды көрінді. Ол күйіктен арақ ішті. Қатты мас болған кезде іштарлығы шыдатпай інісін ақыры таспен ұрып өлтірді. Әбілдің қаны жерге сіңбей ұйып қалды. Содан бастап Адам қаны жерге сіңбей қатып қалатын болыпты. Бұған дейін жер бетінде кісі өлімі болмаған еді. Қабыл інісінің өлі денесін қапқа салып апталап арқалап жүрді. Жансыз дене борсып естене бастады. Не істерін білмей абыржып жүргенде екі қарға бір-бірімен шұқысып біреуін өлтіріп қойды. Тірі қалғаны аяғымен жер қазып өлгенін көмді. Қабыл да інісін осылай топыраққа жерледі. Содан бастап адамды жерге көму парыз болды. Әкесінің қаһарынан қорыққан Қабыл сыңары Ахлиманы алды, қашып кетті. Адам ата не болғанын білген соң жалғыз бауырын өлтірген қара ниет қанішер ұрпағын алдыңа келтірсін, деп Қабылды қарғапты. Осы күнге дейін кісінің қанын төгіп адамды өлтіретін қанішер Қабылдың ұрпағы деседі.
Kıyamette küllü adam ırpağı topraktan kayta tirilgende, adam kanın moyna jüktegen kılmıskerler kabıldın safında turadı eken dep bugünkü kıssamızda ayaktaymız. Al dostlar, menin videolarım, kıssam ınağan bolsa, menin kanalıma tirkelip, like basıp, komentari jasıp koyuñızdar. Jaqsı, sağ bolıñızdar.